Ми-8 МТВ-5 деп аталатын визуалды тікұшақ әзірге елімізде біреу ғана. Бұған дейін ұшқыштар жаттығатын бұндай тренажерлар шетелден алынса, өз жеріміздің табиғи жағдайын экрандағы бағдарламаға енгізе отырып жасалған машина алғаш рет көпшілік назарына ұсынылды. Жылжымалы платформадағы тікұшақ жаттықтырғышын әзірлеуге 1 миллиард теңге жұмсалған. По концу мая. Мамыр айының соңында Мәскеуден Жуков атындағы әскери академияның өкілдері келеді. Олар тексеріп, арнайы сертификаттар береді. Содан кейін тікұшақты ұшқыштар жаттығуға пайдалануды бастайды. Бұл машина индустрияландыру картасы тізіміне енген. Әзірге осында тұрады. Кейінгілері Боралдай аэродромына орналастырамыз. Ұшқыштар біліктілігін арттыру үшін Ресей мен Украинадан бастап өзге де батыс елдеріне баруға мәжбүр. Тек бір ұшқышты дайындықтан өткізу құны 40-50 мың доллар аралығында екен. Индустриалды инновациялық бағдарлама аясында жүзеге асқан тренажерлық тікұшақ еліміздегі көптеген авиакомпаниялардың шығынын біршама азайтады. Алматы энерги сервис компаниясының жасап шығарған техникасына тапсырыс беріп, келіссөзге кіріскен авиациялық мекемелер саны артып жатыр. Енді бұрынғыдай ұшқыш мамандарды шетелге жіберіп оқытуға көп қаржы жұмсамаймыз. Олардың оқуы, жолақысы, қонақүйі, өмір сүруі сынды шығындар көп болатын. Жылына 160 мың доллар көлемінде қаржы кететін. Әрі ол уақыт жағынан да бізге тиімді. Оның үстіне басқа елден біліктілікті арттыру үшін кезекке тұратынбыз. Алматы энерги сервис тікұшақтан басқа жаттығуға арналған әскери техникаларды да өздері шығарып жатыр. Танк, БТР, жаяу әскердің жауынгерлік машинасы сынды ондаған әскери техникалар алдағы уақытта экспортқа жіберілмек. Сканерлеу және 3D форматта үлгілеу технологиясын қолдана отырып жасалған техникаларды Вьетнам және Бангладеш елдері алса, енді сатып алу туралы шартты мақұлдауға Біріккен Араб Әмірліктері, Нигерия және Ангола дайын. Отандық машиналарды шығару жобасы шеңберінде Алматыда 25 жаңа жұмыс орны ашылыпты. Әмір Болат Құсайын, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.